Кибарин Андрей Анатольевич, Ғұмарбек Дәукеев атындағы Алматы энергетика және байланыс университетінің жылу энергетикалық қондырғылар кафедрасының меңгерушісі. 1961 жылдың 7 ақпанында Алматы қаласында өмірге келген. 1983 жылы Ғұмарбек Дәукеев атындағы Алматы энергетика және байланыс университетін бітірген. Профессор, Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген энергетик, Қазақстандық энергоаудиттер қауымдастығының сарапшылар кеңесінің мүшесі. Если говорить о кафедре, то у нас достаточно сильная школа теплоэнергетиков. На кафедре работают. Егер кафедра туралы айтар болсақ, біз дайындайтын жылу энергетиктері мықты мектептен өтеді. Кафедрада бірнеше ғылым докторлары мен профессорлар жұмыс істейді. Біз кәсіпорындармен жұмыс істей отырып, кеңес береміз. Яғни кәсіпорындарда өткізілетін қызметкерлерге арналған сабақтар ғана емес, олардың түрлі нормативті құжаттарын да дайындап, әртүрлі бағыттағы ақыл кеңес береміз. Оказываем консалтинговые услуги по разным направлениям. Ну, это вот, если говорить о том, что сегодня как бы серьезно востребовано, это... Ал егер ең көп сұранысқа ие мәселелерді айтар болсақ, ол энергия тиімділігі, энергия үнемдеу, энергетикалық зерттеулер мен аудиттер болып саналады. Кафедраның базасында жылу энергетикасының мәселесі көтерілетін орталық бар. Олар техникалық сараптамамен айналысады және жылу электр станциялар жабдықтарының жұмысына мониторинг жасайды. Электрических станций. Мы проводим энергетические обследования, энергетические аудиты, выполняем расчеты. Біз энергетикалық зерттеулер мен энергетикалық аудит жүргіземіз. Энергия мен жанармай шығындары және олардың есебімен айналысамыз. Инжинирингтік жұмыстарды да атқарамыз. Яғни тек қана сабақ өткізбейміз, сонымен қатар жұмыс істейміз. Безусловно, и студенты, и магистранты, и докторанты. Әлбетте студенттер мен магистранттар, сондай-ақ докторанттар осы жұмыстарды орындауға шақыртылады. Шынайы жобалар мен есептерге қызықтырамыз. Ол алдағы жұмыстарына да, өмірлеріне де қажетті болары сөзсіз. Біз өз жұмысымыз арқылы осы бағыттардың барлығын дамытуға тырысамыз. Кафедра дамыған сайын біздің университет Қазақстандағы жетекші жоғарғы оқу орындарының қатарында жүреді. Ол тек Қазақстан үшін ғана емес, жаһандық дәрежеде де болуы мүмкін.